Кто-то сказал, что у казахской нации раньше государственной границы не было. Бұның өзі білместік. Біздің қазақтың өзінде ұруаралық шекара болған. Содан кейін у каждой племии своя граница была. Определенная граница есть. Например, найманцы границу Китая защищали. Кирейцы границу Монголии, например. Адайцы границу Туркменистана. Да? Сонда қазақтардың ішіндегі ең қызуғанды ұлт деп адайларды айтқан. Олар жаңа өзен осы Алматыдан 3 күндік жол. Поезбен жүрсең 3 күндік. Трое сутки езді да жаңа өзені. Если это событие из Жангозунский, Джамбули или Шимкент, это другое дело было бы. Тогда наша власть не стала бы стрелять. Понимаешь? Жердің шалғайлығы сол Жангозунмен бізге көп кедергі болды. Біз бара алмадық, көмек бере алмадық сол мұнайшыларға. Сол адайларға деген, адай бауырларыма деген жазған өлеңім. Мен осы Алматыда бірінші болып сол Жаңаөзенге оқ атылғанда жазушылар одағында бірінші болып мен қаралы жиын өткіздім, митинг жасадық. Мына жерімізге қарабыл байлап алып. Сонда мен қолымды қайырып алып барып, милиция бөлімшесіне апарып, 3 сағат қамап сосын босатты. Сол адай бауырларыма атқа мен адай деген өлең. Құрманғазының күйен қой адай, пір бекетіне сүйенген адай, Жаңаөзен жақта қан өзен ағып, шетінеп шетпе күңіренген адай, қаһарын шашып жерден нұр құдай, қорғасын оққа тойдың ғой адай, қыршыннан кеткен боздақтарыңның кегін жіберіп қойдың ғой адай, өзіңді аттау өз елің адай, қан болып ақтау өз өнің адай, жалғанның ісі бақиға кетпес, сенің де келер кезегің адай. Өрлігім едің мақтаным адай, арайлап атсын ақ таңың адай, жараспас енді жатқаның адай, атқа мін адай, атқа мін адай деп. Осы өлең 3 жыл бұрын осыдан шыққан. Бұл сол Жаңаөзендегі Ақтаудағы балалар телефондарына шейін жазып алып айтып жүр. Енді негізі бұнда ешкімді мен қазір атқа мін, көтеріліске шық, көшеге шық деп шақырып жатқам жоқ. Бірақ кез келген уақытта ата заңымызда жазылғандай конституцияда әркімнің өзінің құқығы бар. Конституционный права дейді. Біздің еңбек ақымызды тілеуге, біздің өкіметтен талап етуге әр адам құқылы. Когда 25 лет был декабрьским событиям, тогда сочинил про желтоқсан. На желтоқсанские события до сих пор не дали статус восстания. Мы все желтоқсанцы хотим, чтобы наши права, как участники афганской войны были с ними, чтобы нас сравнили, понимаете? Чтобы льготы какие-то получили, чтобы лечение, чтобы на санаториях, чтобы наши люди тоже отдыхали, понимаете? Көзімді жұмсам, көретінім желтоқсан, ерлерін ел сенетінде желтоқсан, итпен қуып күрекпен өнұрғанда алаңдайыр бол өлетінде желтоқсан, намысымды келтіргенде желтоқсан, қайраттасып өлтіргенде желтоқсан, темір тормен қоршап тұрған одаққа семсер болып серпілгенде желтоқсан, аруларды зорлағанда желтоқсан, арыстарды қорлағанда желтоқсан, қазақ емес мәңгүрт болып кетерек сол бір жылы болмағанда желтоқсан, намыс ең ғой тапталмаған желтоқсан, 25 жыл мақталмаған желтоқсан, талайлардың түстеріне еніп жүр әлгінгі дейін ақталмаған желтоқсан, қанымызды қайнаттағы желтоқсан, қызғалдақ боп жайнап мәңгі желтоқсан, рухын оят ұйықтап жатқан қазақтың, алдаспан боп ойнап тағы желтоқсан, алдаспан боп ойнап тағы желтоқсан.